ақштың оңтүстік батысында дүлей дауыл тұрды. Осының кесірінен Вашингтон штатының Сиэтл қаласында 400 мың үй жарықсыз қалған. Синоптиктердің мәліметі бойынша желдің екпіні сағатына 128 шақырымға жетуде. Салдардан жүздеген ағаш опырылып, электр желісі үзілді. Қолайсыз ауа райынан екі адам мерт болған. Осындай жағдай Канаданың батыс бөлігінде әлекке салды. Бұл елде 200 мың тұрғын жарықсыз отыр. Әсіресе Канаданың ең ірі мегаполисі Ванкувер халқы қатты зардап шекті.